Қазақстанда жиһаз жасайтын компаниялар жабыла бастады. 2022 жылдың қорытындысы бойынша олардың саны 8%-ға қысқарған. Өнеркәсіптік өндіріс индексі 89%-ға дейін түсіп кеткен. Пандемиядан кейін әлсіреп қалған салаға инфляция да кері әсер еткен. Былтыр жиһаз бағасы 1,5-2 есеге өсіпті. Өйткені шикізат қымбаттаған. Жиһаз жасайтын қазақстандық компаниялардың дағдарысқа ұшырауына басты себеп те импортқа тәуелділік. Жоңқалағаш, тақтай, түгелдей шет елдерден жеткізіледі. Қазақстандағы 8 зауытта сол дайын шикізаттың сыртына ламинат қана жабыстырылады. Базардағы жиһаздың да басым бөлігі импорттық. Сырттан әкелінетін тауарлардың 86%-ы Ресейден. Еуразиялық экономикалық одақтың тәртібіне сай олар Қазақстанға шектеусіз кіргізіледі. Екінші және үшінші орында Беларусь пен Қытай тұр. Осайша отандық кәсіпкерлер шетелден келетін арзан өнімге қарсы тұра алмаймыз деп отыр. Ал мамандар кейбір мемлекеттік шектеулер де саланың дамуына тұсау болып тұрғанын айтады. Оңғар Алпысбайұлының материалы. Қазір Қазақстанда жиһаз жасайтын 1400-ден астам кәсіпкер бар. Бұл ресми тіркелгендері. Алдымен ірі өндірістің жағдайымен танысу үшін Елордадағы зауыттардың біріне бардық. 40-қа тарта адам жұмыс істейді, барлық құрылғылары заманауи, жаңа. Тәулігіне 100-деген тіпті мыңдаған бір типті жиһаз жасай алады. Алайда бұл құрылғылар толық қуатында жұмыс істемегеніне көп болды дейді жұмысшылар. Негізгі нагрузкасы ондай 100%-да емес. 30%-ға қазір жұмыс істеп отырмыз. Конкуренция көп та, мысалы. Кішкентай нарықтағы компаниялар бағасы жағынан аз беріп тендерлерді ұтып алып жатыр. Жиһаз жасаушылардың басты тұтынушысы мемлекет. Дегенмен 3 жылдан бері мемлекеттік және квазимемлекеттік кәсіпорындар кеңсе жиһаздарын жаңартпай, мораторий жарияланған. Тура осы шешім салаға үлкен соққы болған. Бұл жиһаз құрастыру саласында жүрген 2 миллиард теңгенің кетіп қалуын әкеп соқтырды. Физикалық көлем индексі 89%-ға түсіп кетті. 4-4,5 мың жұмыс орны жабылды. Ал біздің салада ең басты тұтынушы мемлекет. Қазір жиһаз жаңартуды шектейтін мораторийді тағы 3 жылға созу мәселесі қаралып жатыр. Индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігі бұл шешімге қарсы екендерін жеткізді. Біз құзыретті орган өнеркәсіп даму бойынша министрлік бірнеше рет қаржы министрлікке өз ұсыныстарымызды бердік. Мы қазіргі таңда олардан қарастырып жатыр. Ал үй жиһаздарын жасау үшін сапа да, баға да тиімді болуы тиіс. Әйтпесе тұтынушыда таңдау көп. Дүкендерде импортталған тауарлар самсап тұр. Жалпы Қазақстанда сатылатын жиһаздың 70%-ы сырттан келеді. 2022 жылда біздің елімізге жиһаздың импорты өсті. 1%-ға өсіп 387 миллион ақш долларын құрады. Негізгі импорттаушылар ол Ресей, Беларусь мен Түркия. Шетелдік әріптестермен бәсекелесу үшін алдымен бағаны төмендету керек. Ал біздің өндірушілердің бағасы сол шетелден келетін шикізатқа байланып тұр. Жиһазға қажетті шикізатты біз 100% импортқа тәуелді екенбіз. Мысалы, мынау жалпақ тілмен айтқанда ДСП деп аталатын материал толықтай шетелден жеткізіледі. Қазақстанда тек беткі қабатын жапсыру жұмыстары ғана жүргізіледі екен. Ал мынадай ағаштың ұсақ жоңқасын престеп жасалатын материалды Қазақстанда жасап шығару үшін бізде ағаш жетіспейтін көрді. Бізде онда орманның қайта өндірілетін 4% территориясы Қазақстанның ету тұрына доступны қиын жерлерде шығыста және солтүстік Қазақстанда. Біз ол кәсіпорын ашылғанмен не рентабельный болды, не окупаем болды. Жиһаз жасаушылар қауымдастығы болса, мұндай зауытты Қазақстанға қалайда салу керек дейді. Шығыс Қазақстанда өндіріс жасауға болады. Бұл алдымен экономикалық қауіпсіздіктің кепілі. Бірақ ол оңай шаруа емес. Орманды қырып тастап жұмыс істей бермейсің ғой. Орнына басқасын егу керек. Ол өскенше тағы бір орманды кесесің. Солай ауыса береді. Сол үшін де ешкім бұл шаруаға баспай отыр. Сырттан келетін шикізат Қазақстанға жеткенше 40%-ға қымбаттайды. Бұл біз сияқты шағын кәсіпкерлердің жағдайын қиындатады дейді елордалық Мейірман Мәлік. Материалдың бәрі қымбаттап жатыр. Фурнитураны аламыз, лист аламыз. Бұның бәрін мысалы құрастырып клиентке апарсаң, клиент онымен сәйкес келмейді, бізге қалып жатқаны аз болып отыр да. Көп қосайын десең клиенттер өтпейді, алмайды.
Биылдан бастап шағын бизнес өкілдері де салық төлей бастады. Олар 2020 жылдан бері міндетті төлемнен босатылған еді. Бұл да ресми тіркелген кәсіпкерлердің азаюына әкеп соқтыруы мүмкін дейді мамандар. Қазіргі таңдағы тенденция бұл әрбір жекелеген меншілік дизайнерлық пен әрбір квартира өзін үйін өзі қалауымен жасап жатқан соң өзіне жиһаз жасайтын адам іздейді. Ол оның бәрі индивидуальный предприниматель жеке кәсіпкерлерге өтілген, ол төленетін ақысы периодын өтеді. Бұның бәрі отчеттары ол ипалар толықта бермейді ма деп ойлаған жайымыз бар. Қалай болғанда да тұтас саланың тынысы тарылып тұр. Экономиканың бұл секторына серпін беру үшін мемлекет бір емес бірнеше батыл шешім қабылдауы керек дейді кәсіпкерлер. Ең алдымен мораторий уақытын ұзартпау, кәсіпкерлерді ынталандыру және ең маңыздысы отандық шикізат өндірісін қолға алу. Оңғар Алпысбайұлы, Дәулетбек Әбдірахманов, Айдос Тұрғынов, Аршын Ахмет, Апта.